Қоғамда өзіне сенімсіз, өзгенің сөзіне мән беретін, ата-анасының шешіміне тәуелді 18-ден асқан жастар мен 50-ден асқан ересектер жиі кездеседі. Бұл баланың ата-анадан эмоционалды түрде ажырамауының белгісі. Психологтар сепарация уақытылы болмаған жағдайда адам нені қалайтынын білмейді. Әрі әр түрлі қиындықтарға тап болады дейді. Ата-ана мен бала арасында сепарация негізі өтпелі кезеңмен бірге басталады. 13-14 жасында. Яғни бала уже балалықтан шығып, жасөспірім кезеңге келіп, жеке тұлға ретінде қалыптаса бастаған кезде, мен, менікі, менің ойым, менім затым деген сияқты, менің көз қарасым деген сияқты ойлар пайда болады деген кезде, бұл уже ата-анадан айырылудың басталуы болып саналады. Бұл жерде уже ой-пікір айырмашылығы бастала бастайды. Егер уақытылы осындай сепарация жасалмаған болса, өкінішке орай бұл балдар көп жағдайларда өзіне сенімсіз, өздігімен әрекет ете алмайтын, қоғам ішінде өз ойын жітік жеткізе алмайтын, айта алмайтын тұлғалар болып қалыптасады. Бұл да өте қатты қиындық тұрады. 21 жасқа дейін ата-анадан тәуелсіз болу қажет. Яғни 21-ден кейін өз бетімен жеке тұлға ретінде өмір сүріп, шешім қабылдап, жауапкершілік жүгін сезінеді. Оқуын, жұмысын, өмірлік серігін өз қалауымен таңдайды. Психикалық тұрғыда ата-анасынан бөлінген баланың өзін қабылдауына және жақсы көруіне мүмкіндік береді. Ал ата-ана пікіріне тәуелділік жеке өмірде қиындық туғызады. Я поняла, что прилетев уже в Казахстан, мен бірнеше жыл бойы шетелде білім алдым. Қазақстанға қайта оралғанда ішімде бір түрлі резонанс пайда болды. Біреудің айтқанымен жүргім келмейтінімді ұқтым. Менің өз жолым, қалауым бар дедім. Сөйтіп психолог маманға жүгініп, туындаған мәселемнің барлығы сепарациядан шықпағанымның кесірінен екенін білдім. Қазір бұл мәселені толығымен шешілді деп айта алмаймын. Алайда, ақырындап жұмыс істеп келемін. Мен физикалық және психологиялық бөліну бір нәрсе емес екенін ұқтым. Яғни сен басқа елде жүріп те, ата-анаңның пікіріне тәуелді бола бере аласың. Сәйкесінше, ата-анаңмен бірге тұрып та, өз ойыңмен, өз айтқаныңмен жүруге болады. Бұл өте маңызды. Сепарациядан шығу үшін өзіңізге не керек екенін анықтай біліңіз. Мысалға, күнде қағазға қандай тағам, музыка, әнші, фильм және тағы да басқаларын ұнататыныңызды жазыңыз. Егер де ата-анаңыз алып берген киім, не киноға алған билет көңіліңізден шықпаса, айтудан қорықпаңыз. Бұл сіздің жеке тұлға ретінде қалыптасуыңызға көмектеседі. Сондықтан ойыңызды ашық айту өте маңызды.